Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгін иман, еңбек және отаншылдықты ұштастыратын бастама. Таза Қазақстан туралы. 2024 жылы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев тазалық мәдениеттің белгісі. Әрбір азамат туған жерінің тазалығына жауапты болу керек деп Таза Қазақстан жалпы ұлттық акциясын бастады. Яғни бұл жай қоқыс жинау емес, бұл ұлттық тәрбие, отанға деген махаббат. Екінен сардары пайғамбарымыз алейхиссалам адамдарға ең қайырлысы адамға пайдасы тиетін деген. Ақы сұрамай жүректен шығып өзгеге қызмет ету. Бұл иманның белгісі. Тазалық иманның жартысы. Аллах Тағала бізді жердің халифасы етті. Халифа деген бүлдірмей, күтіп ұстаушы. Ұлы Абай бабамыз да ел үшін қызмет етпеген адам жерге ауырлықты бесіркен. Волонтерлық деген не? Ерікті. Бұл ақы сұрамай жүректен шығып қызмет ету. Бір қап қоқыс жинау 1000 адамға үлгі. Бір ағаш отырғызу 100 жылдық сауап. Отаныңды сүю иманнан, ал отанды сүю оны таза ұстаудан басталады. Сондықтан бүгіннен бастайық. Балаларымызға тазалықты үйретсек, ертең үлкен азамат болады. Көшеміз таза болса, жүрегімізде тыныш болады. Волонтерліктің 3 үлкен пайдасы бар. Біріншісі жүрекке, себебі менмендік кетіп, кішіпейілдік жанашыр боласың. Екіншісі қоғамға, бір адамның істегені 10 адамға үлгі болады. Үшіншісі ақиретке, бұл садақа жария. Екі дүниеде де сауап жазылып тұратын таусылмайтын амал. Пайғамбарымыз алейхиссалам үйретті, Абай Хакім бабамыз өсиет етті. Президентіміз бастады. Енді кезек бізде. Алла еңбегімізді қабыл етсін, елімізді гүлдендірсін.